Senat otursa, deputatlar bir neşe zañdı qarap maquldadı. Aul şarwaşılığındağı problema, teri öndirisin qalay damıtamız. 1999 yılğa deyin şetellikler Qazaqstandan qanşa bala asırap aldı. Senatorlar ministerler kabinetinin başısına sawal joldadı. Bugün osı jäne özgü de taqırıptardı tüzdük etemiz. Armısızlar, bol Senat sözü. Senat spikeri Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен палата отырысы өтті. Сенаторлар бір қатар заңды қарап мақұлдады және шетелдіктер асырап алған балалар Наурыз мерекесін тойлау, ауыл шаруашылығы, білім саласы мен экологияға қатысты депутаттық сауалдарын жолдады. Отырыс барысында депутаттар Қазақстан Республикасының үкіметі мен Француз Республикасының үкіметі арасындағы жаһандық жылынуға қарсы күрес саласындағы ынтымақтастықты іске асыру туралы арнайы келісімді ратификациялау туралы заңды да мақұлдады. Аталған заңның нормалары жаңартылатын энергия көздері саласындағы ірі жобаларды ілгерілету, әзірлеу және іске асыру еліміздің аумағында орнықты даму арқылы мемлекеттердің өзара іс-қимылын нығайтуға бағытталған. Бұл тараптардың энергетикалық қауіпсіздік саласындағы мақсаттарына, басымдықтары мен міндеттемелеріне қол жеткізуге, экологиялық таза технологияларға көшуге және шығарындыларды азайтуға ықпал ететін жобаларға қатысты болмақ. Қазіргі таңда әлем елдері жаһандық жылыну мәселесіне баса мән беріп отырғаны белгілі. Біздің елімізде қоршаған ортаны сақтауға арналған нақты шараларды жүзеге асыруда. Осы ретте мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев таяуда Дубайда өткен COP28 климат жөніндегі саммитте аса маңызды мәселелерді көтерді. Сол кезде президентіміз метан қалдықтарын азайту жөніндегі жаһандық міндеттемеге Қазақстанның қосылатын туралы мәлімет берді. Ал бүгін қаралған арнайы келісім елімізде жаңартылатын энергия саласындағы ірі жобаны іске асыруды көздейді. Жалпы заңды жүзеге асыру Қазақстанда жасыл энергияның үлесін арттыруға мүмкіндік береді. Сондай-ақ бұл заң Франциямен ынтымақтастықты нығайтуға оң ықпалын тигізеді деп сенеміз. Сонымен қатар сенат депутаттары тәуелсіз мемлекеттер достастығына қатысушы елдердің аумақтарын санитариялық қорғау саласындағы ынтымақтастық туралы келісімді ратификациялау туралы заңды қарап мақұлдады. Келісім тараптарға денсаулық сақтау саласындағы қауіпсіздікті қолдауға қатысты халықаралық міндеттемелерді орындауға мүмкіндік беретін ережелерді бекітуге арналған. Бүгінгі таңда қол қойылған Минск қаласындағы меморандум ратификациядан өтті. Бірнеше бағыттары бар. Осыған байланысты жаңа сенат депутаттары сұрақтарын қойды. Барлығын көрген шығарсыздар. Негізі аталған келісім 21-ші жылы қол қойылып мемлекет тараптарынан келісімге келінген. Енді бүгінгі күні соны ратификациялаудан өткіздік. Сенатта Қазақ Оксфорд дикшинери сөздігі таныстырылды. 60 мың сөз қамтылған 1300 беттен тұратын басылымды қазақ тілі халықаралық қоғамы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша дайындаған. Жиынға сенат депутаттары қазақ тілі қоғамының президенті ғалымдар мен сарапшылар қатысты. Әлеуметтік мәдени даму және ғылым комитетінің төрағасы Нұртөре Жүсіп шара барысында қазақ тілінің әлемдегі ең танымал және беделді Оксфорд сөздігімен өзара іс-қимылы мемлекеттік тілді әлемдік лингвистикалық кеңістікке шығаруға ықпал ететін маңызды жұмыс екен атап өтті. Әлемде Оксфордтың атақ даңқы белгілі, ал сол Оксфорд баспасынан басқа да мына 100 шақты елдің осындай сөздіктері шыққан. Қазақ тілінің тұңғыш рет осындай биік мәртебеге яғни шығуы, яғни халықаралық деңгейде танымалдығы арта түседі деп ойлаймын. Біріншіден, екіншіден тілді қолданушы жас ұрпаққа әсіресе қазақша, ағылшынша қазақша нұсқадағы сөздердің яғни жинақталғанда жалпы 60 мыңнан артық сөз жинақталып отыр. Ал енді ұғымы, мақалы, мәтелі бар, басқа да қосымша пайымдауларды қосқан кезде оның саны арта түсетін болады.
Қазір елде қуаттылығы жылына 4 миллион тоннаға дейін әрі қара терісін өңдейтін 10-нан астам кәсіпорын жұмыс істейді, бірақ ондағы жұмыс жүктемесі тек 30%. Көпшілігі бірде істеп, бірде тұралайды, кейбірінде үнемі шикізат болмайды. Жанболат Жүргенбаев ауыл шаруашылығы өкілдерінің проблемасын көтеріп, үкімет басшысына сауал жолдады. Депутат саланың негізгі проблемаларының қатарында шағын шаруа және фермер қожалықтарында өндірілген өнім сапасының төмендігі, шикізат сатып алуға айналым қаржысының болмауы, жабдықтардың тозу дәрежесінің жоғарылығы және дайындау жүйесінің кенже қалғаны атап өтті. 2023 жылдың қаңтар-қараша айларында отандық кәсіпорындар 220 мыңдан әрі қара мал терісін қайта өңдеді. 2022 жылдың 9 айлық көрсеткішімен салыстырғанда өндіріс 55%-ға төмендеді. Бұны мамандар үшінші елдер тарапынан былғары өнімдеріне сұраныстың төмендеуіне байланысты болып деп отыр. Үкімет мал терісін кәдеге жарату мәселесіне 2014-2015 жылдардан бері ғана ішінара көңіл бөле бастады, бірақ оның сипаты мал терісін экспортын шектеу немесе шектеуді алып тастаумен ғана реттелді. Сенатордың пікірінше, былғары өндірісі мен жартылай биязы жүнді өңдейтін ірі кәсіпорындарды ашу мәселені шеше алады. Тиісті министрлік қазіргі кезде ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеуді дамытудың 2028 жылға дейінгі кешенді жоспарын әзірлеген болатын. Сенатор осыған байланысты үкімет басшысына бірқатар ұсыныс жолдады. Осы орайда келесі мәселелерге баса назар аудару қажет деп ойлаймын. Яғни теріден бұйым жасайтын өндіріс орындарын, жабдықтар мен техниканы сатып алуға инвестициялық субсидиялар қарастыру, малдың терісін өңдейтін өндіріс үшін шикізат сатып алуға субсидиялар және салық жеңілдіктерін қарастыру, әрбір өңірге тері және жүн жинаудың сервистік дайындау орталықтарын құру, жануарларды есепке алудың жаңа цифрлық платформасын әзірлеу, кезінде бақылауды күшейту тетіктерін көздеу, жануарлардың тері ауруларына қарсы ветеринариялық санитарлық іс-шараларды жүргізу, сатуға арналған жануарларды аулауға, союға тыйым салу туралы заңнама талаптарының орындалуын қамтамасыз ету, субсидия алушылардың жіңішке жүнді қой шаруашылығы субъектілерінің селекциялық асыл тұқымдық жұмысының сапасын бақылауға қосымша құралдар енгізу. Ал сенатор Дархан Қыдырәлі өзінің депутаттық сауалында шетелге кеткен жетім балалардың тағдыры туралы мәселе көтерді. Депутат бұл тақырып талайдан бері айтылып келе жатқанын, тіпті прокуратура жағдайды реттеуге әрекет еткен атап өтті, бірақ сенатор көзге көрінетін нәтиже жоқ дейді. Мәселенің анық қанығын депутаттың өзінен сұрап білсек, сенатор қазір бізбен байланыста. Дархан Қуандықұлы, мәселенің анық қанығын өзіңізден білсек. Я қазір жалпы қоғамда үлкен резонанс туғызған тақырыптың бірі, мына шетелден келген Жәнібек атты қандасымыздың үндеу жолдағаннан кейін қоғамда кеңінен талқыланып жатыр. Сондықтан біз де депутаттық сауал көтердік. Өйткені конвенция қол қойылғаннан кейін шетелге кеткен балалардың саны азайғанмен, бірақ конвенция қол қойылғанға дейін 11 жылдан бұрын кеткен балалардың саны өте көп. Тіпті 99 жылға дейін шетел асқан балалар туралы мәлімет мүлдем жоқ. Осыған байланысты алаңдаушылық білдіріп, біз тиісті құрылымдарға сауал жолдадық. Мәселені шешу үшін үкіметке қандай ұсыныс жолдадыңыз? Бірінші кезекте бас прокуратура 14 жылы көтерген мәлімет сұраттық. Жалпы біз шетелге қанша бала кетті, соны білуіміз керек. Әсіресе 99 жылға дейін шетел асқан балалардың санын анықтау керек және зерттеу жүргізу керек. Сонымен қатар шетелде әртүрлі үйірмелер арқылы олардың елмен байланысын үзбеуіне қолғабыс көрсету керек. Сонымен қатар олар кәмелетке толған жағдайда Қазақстан азаматтығын алғысы келсе, оған таңдау жасау керек деп ойлаймын. Ата-аналарының тапқысы, танығысы келсе, оған да қолғабыс жасау керек. Әртүрлі оларға көмек көрсету керек деп ойлаймын. Осы мәселелерді біз сауалда көтердік. Рахмет, бізбен байланысты болған сенат депутаты Дархан Қыдырәлі. Сенаттың қызметі туралы өзгөді жаңалықтарды палатаның Facebook, Instagram, YouTube, TikTok секілді әлеуметтік желілердегі ресми парақшаларынан табыластыр. Осымен тізгінді тарттық. Сауатты қоғамда салауатты өмір сүрейік.